Хей, барлықтарыңызға сәлем, сүйкімді подписчиктер! Өте керемет мен сүйкімді әрі өте керемет подписчиктерім! И қалайсыңдар, достар? Мен білем, 2 аптаға жоғалып кеткен тұғынмын. Ол кезде оның себебі, короче, ауырдым и видео түсіруге дым желание болмады. Сіздерге ойладым, уже бір аптадан асты, видео түсіру керек деп, и түсіргім келді, бірақ бір проблемалар шығып қалды, сөйтіп түсіре алмадым. В общем, достар, бүгін мен сіздердің қалауларыңыздай, сіздер жақсы көресіздер пкмен видеоны, и мен пкмен видео түсіруді шештім. И в общем, мен сағынып деп ойлаймын, и біз көп ұстамаймыз сіздерді. Видеоға лайк басып, арнаға тіркеліңіздер. Біз видеоға кеттік. Өте, ей, стоп, стоп, видеоға асықпа, сен қай жаққа барасың? Мінекей, достар, Бәкенің арнасын тауып алдым. Мен оған бұрыннан подписаться етіп қойдым. Өте керемет, өте сапалы видео шығарып тұрады. Давайте кіріп, тіркеліп, соңғы видеосына «Руфинкадан келдім» деп жазып кетейікші. Достар, бұл бала мкпен дамуына ат салысып, үнемі видео шығарып жүр. Давайте тіркеліп кетіңіздер. Ал видеоға кеттік. Сіздерден сіздер де мкпен дамыта аласыздар. Тіркеліп, просто барып подписаться басып, мкпен дамыта аласыздар. Ал все, видеоға кеттік. Давайте. Детка, тоқта! Сіздерге екінші ұсынатын арнам бұл Майнбой деп аталады, яғни Майнбойдың арнасынан сіздер өте қызықты, сапалы видеолардан көре аласыздар. Давайте арнасына тіркеліп, осындай колокольчикті всегда қойып кетейік және де соңғы видеосына «Руфинкадан келдім» деп жазып кетуді ұмытпаймыз. Достар, мкпен дамуына атсалысайық, бірге, бірге мкпен дамытайық. Ал давайте, біз видеоға кеттік. Қайтадан сәлем! Мінекей, біз өзіміздің өте керемет каткамызға да келіп жеттік, и қазір тащ етіп, барынша тасамыз. И в общем, достар, мен негізі контент таппадым, яғни видеоға тема деген сияқты таппадым, ренжімеңіздер. Но алдыда тағы да бір қызықты видео күтіп тұр. Оған дейін осы видеоны түсіріп тастайын деп шештім. Енді алдындағы скиллымнан гөрі осы скиллым жақсырақ деп айта аламын десем де болады. То есть енді бұл скиллым жақсырақ алдындағы скиллдан гөрі. И в общем, солай. Давайте, достар, сіздер құр ұтпай, лайк басып, арнаға тіркеліп кетейік және де иә, короче, комментарий жазып отырыңыздар, мотивация беретін. Енді 2 апта бойы осылай жоғалып кетпейтін боламын, уақытылы видео түсіріп, уақытылы видео шығарып тұратын боламын. Достар, просто без обид, сіздерден кешірім сұраймын осы жоғалып кеткенім үшін. Және де бұл видеода каткада қатқан болатын. Кішкене болса да мен тащ етіп үлгердім. Үлгердім дегенде, үйрендім, то есть, но салынып, әлі де үйреніп жатырмын, достар. Және де описанияда менің екінші арнам тұрады. Сол жақта мен үнемі, яғни осылай файнвордтан видео, ой, блин, файнворд деппін ғой, осындай каткадан, яғни видео шығарып тұрамын. Давайте, достар, сол арнамды дамуға көмектесейік. Яғни ол арнада 350 подписчик. Тіркеліп, 400-ге апара аласыздар. Және, достар, қазір менің арнамда 316 подписчик. Давайте, достар, тіркеліп, 400-ге апарып тастайық. Иә, сол, короче, дым айтатын тым жоқ, ештеңе жоқ. Давайте пиардағы балдарға тіркеліп кетіңіздер. Сосын, достар, бұл видео озвучкаланып отыр, себебі, короче, менде микрофон жоқ компьютерге. Жақында бұйыртса, алатын боламыз, достар. Сол, короче, так, мынаны өлтіріп тастау керек. Так, блин, бұл біздің кроватьті сындырып кетті. Окей, осымен қазір катка аяқталатын шығар, білмеймін. А, жоқ, өлтірген жоқпыз әйтеуір. Ол ана жерден блок салып, қашам деп өліп қалды. Короче, сол. Давайте, достар, осы видеоға минимум, давайте, 80 лайк жинап тастайық. Достар, сіздерден қолдау күтемін. Мен, короче, жоғалып кетсем де, сонда да сіздер соңғы видеоға 60 лайк жинап қойыпсыздар. Сіздерге үлкен рахмет. Мен YouTube қаншама рет лайкымды жесе де, сонда да сіздер лайк басып, типа актив қыламаған сияқты болып, короче, мен YouTube лайкымды жейді, бірақ сіздер Жеген лайкты қайтарып бересіздер лайк басып. Сіздерге үлкен рахмет, маған қолдау білдіріп, лайк басып жүргендеріңізге. Иә, сол, короче, достар. Так, біздер қазір өзімізге блок, сондайлар алдық. Енді мынаны өлтіріп тастау керек. Өлтіре алмасам, катка бітеді. Давай, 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 все. Мынау жақсы пвпласатын бала екен. Ё-моё, өліп қалдым, достар. Ал енді сіздермен болған Руфинка. Сау саламатта кездескенше.